қоныштың 456 жаңағы ардың мына сызықтың бойында бар екен. Міне, міне олар біреуін ғана тапты. Міне ғылым деген қайда жатыр? Мынаның 456 шамасы бар. Көрдің ба? Сондықтан енді осы 456 дегенді маған үйреткен бойынша бұл 15 сан шығады. Міне қоссаң мына 15 сан шығады. 15 сан шықты ма? Бұл 15 сан деген не? Бұл 15 санды кім айтым? Мәшһүр Жүсіптің өлеңінде тұр. Қиса пайғамбар шайтанмен кездесті дейді. Сөйтсе шайтан не істеген? Мына базарға бара жатырым. Ай сен шайтанға айтқан ғой. Ал малғын сен мына жүктерді қаяқ қойып бара жатсың деген де. Сөйтсе 15 түрлі жүкті 15 көлікке артып алған екен. Соны айтады, бұны мен базарға апарып сатамын дейді. Бұл не дейді? Бұның бәрі дейді, мына 5 есекке артып алғаным дейді, алғашқы бұның бәрі ұятсыздық дейді. Мына ұятсыздық дейді. Оны дейді, ол ұятсыздықты базарға апарған оны алушы көп дейді ұятсыздықты. Мына қалғанды не дейді? Қалғанды мен базарға сатамын, сосын айтамын деген осындай өлеңі бар. Оның бәріне мына тақуалар алатын дәме, тілемсектік, қанағатсыздық, әртүрлі осындай жүктер шайтанның жүгі. Міне 15 жүк мынау шығып тұр міне. Көрдің бе? Осы мынау ардың қарсылығы 15. Енді Шәкәрім атамыз айтқан бір қанның кеудесіне жара шыққан деген. Соған дейді 15 жасар баланың дейді басында 3 меңі бар дейді. Мінекей 3 меңі бар дейді маңдайында. Міне маңдай көз. Маңдай көз жаңа сол балды бұл жазықтыққа келіп, міне сонда бұл маңдай болады да міне маңдайға кеп тоқсады. Бұл не? Біздің айтып отырғанымыз мына үш бұрыш міне маңдай көзінің ашылуы. Міне осыны айтып, міне ол 15 жасар баласында маңдай көз. Маңдай көз міне жерде ашылады. Мына ең нүктесінде. Бұны былай жазып көрсеткен ғой, мына геометрияның заңы бойынша. Міне осының бәрі біз қазақта тұр. Міне 15 санменен мына біз маңдай көздің қарсылықты меңгеріп ашамыз. Бұның бәрінен енді сонда бұның жаңа айтқан енді бұның айналып келгенде мына біз қазір мына ғылым дейді да ғылым деген біздің ата бабаларымызда тұр. Біз соның әлде бір оннан бірінде ашылған жоқпыз дәл мына заманда. Бұның бәрін қазір мына шетелдің ғалымдары жазып жатыр, бірақ сол қазақ халқында бұның амалдары, бұның қазақ халқында бұның меңгеретін кәдімгі сонымен қазақ халқы өмір сүрді дегенді оған бізге айтқыздырмай жатыр да, оған жеттірмейді. Жеткізбей шыққан оған не? Осы біздің мына білімді қауымдарымыз, біздің ақын жазушыларымыздың осылардың бәрі ібліске қараға қызмет істейді. Енді ол неге қараға қызмет істейді деген себебі Құранда айтқан, мына жынды мен оттың жалынан жараттым деген. Оттың жалынан қарадан, күйеден жараттым деген. Жыннан сол жыннан ібілісті жараттым деген. Ібіліс деген мына күлгін түсті ақ. Ақшыл күлгін болады, серий дейді ғой. Мына орыстарда бар, 51 санды мына серий вещество дейді да, 51. Мен ібілістің санына дейін, не қой, сол ол білім күлгін түс білім. Сондықтан енді біз білімді меңгерген сайын оның тегі қара ғой. Біз қараға құмар боламыз да. Біз мына білімді меңгерген сайын қараға қарай тартыламыз. Ілімді меңгерген сайын біз аққа қарай тартыламыз. Бірақ енді біз мысалы білім арқылы біз азғындыққа түсуіміз оңай. Ең төте жолда ол кезде біз білім арқылы ұятсыздық, мына ненің бәрін жерден ажыраймыз да. Ана қызылды алмаймыз. Өйткені егер оған қызыл қосылып кететін болса, жаңа серияға қызылды қосатын болсақ, ол кезде басқа түс пайда болады да. Сондықтан ол қалайда мына білім осы мына өзінің нелерінен қолады, ол қараға қарай тартылады. Біздің қазір мына қара нәсілге Қытайдың жаңағы Қытай жерінде қазақтардың тез мына төмендеп кеткені ділі, біздің мына латын тіліне таңбасына ауысамыз деп жатқаны, латын тілін жақсы көріп жатқанымыздың бәрі осы не? Білім арқылы болып жатқан іс, қараға тартылып жатыр. Яғни бізді ібіліс басқарып тұр оп-оңай білім арқылы. Енді ілім арқылы біз енді аққа қарай тартыламыз. Оны ілім деген қалай білуге болады? Ілім деген енді ол ілім деген ол Алланы біз ілімді ойлаймыз да, ілім деген мынау қазіргі дін ғой енді. Діннің осы бүкіл қағидалары түсіп ол білімге айналды, қағазға жазылды. Бұрын уақыттарда қағазға жазылмайтын ілім. Қазақ халқында ілім қағазға жазылмайды. Яғни деген
Құдайдан келеді. Енді мен түсіндіріп қой, енді барлық нәрсе Құдайдан келеді. Құдайдан келмейтін нәрсе жоқ та. Мына жамандықтың өзі Құдайдан келеді, бірақ енді Абай атамыз ғой, жамандықты да Құдай жаратты, бірақ оны сен жаман қылған Құдай емес деп. Жамандықтың өзінің атқарушы бар. Жақсылықты ғана Құдай өзі атқарады. Ол Құдайдың өзінің атқарушы не енді? Атқарушы ол жақсылықтың атқарушы қызыл әруақ. Жаңа мына ұят. Енді егер де бізде әруақтан ажырасақ, біз ұятымыз жоғалтамыз. Яғни жерге тартылу күшін жоғалтамыз. Мынау әйелдеріміз ұят жоғалдына, бірінші әруақ деген әйелден басталады. Ұят қой енді. Осы ұят арқылы, қызыл арқылы, ең қуат арқылы біз бәрін біз меңгеруіміз керек мінекей. Сөйтіп барып ақ қыркекке шығады міне. Өз бір уақытта сынған кезде ол сол жерге оның кезде аққа қарай бұрылады міне. Ақ арқылы барып енді мына ұждан ол келіп екеуі сарыда тоқсады. Мынау ең жоғары тұрған мына сары. Оны күнмен немен көрсетіп қойған. Енді бірден кетіп қалып жатырмыз. Мына ілім дегенді енді Алла Тағала сол ілімді бізге заман сайын түсіндірді. Біз енді бірақ сол ілімді білімге айналдырып отыруымыз керек та. Ол ілімнің білімі. Яғни тәпсірлер. Яғни ілімнен шығады. Бүкіл нәрсе ілімнен шығады та. Ол ілімнен шығады та бізге тіршілікке, өмірге керекті. Мынаның бәрі енді ілімнен шығып отқан жоқ па? Мына мен көрсетіп жатқан Абайдың үш бұрышы бар, ілімнен шығарып отыр ғой. Аналар Хипс Бизонды деп дәлелдеп отса, мен мына жерден қазақтың күнесінің қарапайым сөзімен Абай шәкірімдерін дәлелдеп кеткенін, мына отырған мына 13 сөзден пайда болған мен дәлелдеп. Міне, оның бәрі сөз мінекей. Сөзден пайда болған дәлелдеп отырмын ғой енді. Айтып отырмын ғой. Сол сияқты Құранда осының бәрі дәлелденген, бәрі сызықты белгілер дайын тұр. Біз оған жеткен жоқпыз. Енді осыны алдым, енді осы екіге бөлініп кеткенде, мына білімді, мынадан білімнен бүкіл өндірістік, мына өнердің бәрі сонан туады ғой. Біз сол өндірістік бөліп алдық та, оны білімнің соңына түсіп кеттік та, ол барды да енді қараға қарай тартыла бастады өзінің шыққан тегі. Ал енді Алладан келген ана бізге адамдықты сақтау. Ол анау жынды өсіретін болса, енді адамды сақтау, ілімнің біз білімін әуелембейлер кезінде оның бәрін Құранды Мұхаммед пайғамбарымызды түсірді де айтты, өз өдіне өткеннен кейін оны қайттан жаздырды аянменен. Ілім арқылы жазылды Құран. Құран ілім арқылы жазылды. Ілім арқылы жазылғаннан кейін аян менен түспенен жазылғаннан кейін ол сол қалпымен сандарын бәрі бекіді. Әйтпесе Құранның санын дәл-мәдәл ондайға бекіту мүмкін емес еді. Болды, бекіді ғой. Санмен бекіді ілім. Бүкіл ненің бәрі санмен бекіп отырды. Сан ол ілімнің негізі. Барлық нәрсені біз санға кеп тірелеміз ғой. Сол ілімге кеп тірелеміз мінекей. Сонымен сол саннан бақып бар нәрсе тарайды өлшемнен. Бәрі саннан пайда болып отыр да. Енді ілімде, білімде болсын бәрі. Енді сөйтті деп, соны меңгеру жолында, Құранды меңгеру, дінді меңгеру жолында сол мына Алланың ғылымы беріліп отырды ғой. Соны әулен қаншама әуленбейлер шықты. Ең соңғы мына Құрман Арыстан баба алып келді. Яссауымыз қазақтың мына сопылығы, осы тарихат, мағрифат, ақиқаттың бәрі қалыптасты ғой. Бірақ осылардың бәрін бүгін білімін қағазға жазғаннан кейін оны айтқан Ибліс енді теріс ой салды. Яғни сөздің ойын өзгертеді. Мысалы, бұрынғы біздің айтып жүрген сөзіміз осыдан 100 жыл бұрын оның ұғым бөлек еді. Пайдалану бөлек еді. Мысалы, шыны деп алдық. Шыны бұрынғы замандарда ол шыны деген ұғым неге пайдаланатын еді? Шыны деген ұғым бұрынғы терезеге салатын әйнек болды да, басқа ұғым жоқ еді. Енді қазір сол шыны стеклодан жасалмайтын бұйым жоқ қой, бәрі бар. Енді олардың бәрін ат қою керек қой. Демек оның ана бастапқы шын дегені ұғым өзгеріп тұр қазір ол. Ол ананың тегін айналып кетті. Осындай Құранда да сондай да, ана кезіндегі сол ақтипат, кәпират, ақида, мына ихсан дегендердің бәрі ол олардан қасиет қанбынап атымнан бөлінген сияқты, протон енді сияқты, ал бәрі ол ұғымдар өзгере берді заманға қарай. Сондықтан сол ұғымдарды қайттан сөз өзгерді. Сөздің өзгеріп көзі, біздің дүниеге көз қарасын өзгерді. Біз сонан адасып болсын, енді Алла Тағала не істейді? Соны сөзбен қайттан бекітіп отырады да. Яғни ана сөздер жинап отырады. 90 ауыз сөздің тауықтай түйіні бар дейді қазақ. Көрдің бе? Біз 90 ауыздың сөзін енді бірақ бір ұғыммен түсіндіруге болатын,
сонда енді оның бәрі неге енді сол қанша біздің сөзіміздің бәрін енді не істеп жатыр мына шетелдің мына европалық ғалымдар сызықтық бейнеменен санменен бекітіп жатыр ғой мысалы оныншы келді мінекей осылардың бәрін енді біз соны түсіндіре білуіміз керек осыны құран арқылы түсіндіруіміз керек құраннан қалай арқылы түсіндіреміз мінекей оның бәрін абай атамыз енді оны адамның мінезімен түсіндіреді да мінезінде тұрған абай атамыз соны сөз түзелді елім сен түзел деген яғни сөз түзелмей ел түзелмейді яғни ол сөз түзелді деген не енді біздің бір бірімізді түсіну қабілетіміз да біз мына европалықтармен мынаны жазып отқан біз мына екеуін қалай түсіндіреміз енді шәкәрім атамыз айтып кеткен мынандай деп жаңағыдай маңдайдағы үш меңі бар 15 деген енді европалықтар айтып отыр біз 13 таптық деп отыр мынаны мынандай деп осы екеуінің ортасында не тұрады енді екеуінің ортасында ақыл тұрады да яғни ақыл деген не қазіргі менің осы жұртқа шырылдап айтып жатқанның бәрі ол қай жақтан пайда болып отыр ол білім де емес ол ілім де емес ол екі ортасындағы ақыл оны мен білімнен мынадан да қосып отырмын мынадан да қосып отырмын екеуінен қосып отырмын да міне екеуінен мен сөз шығарып отырмын да түсіндіріп отырмын түсіндіруге тырысып отырмын енді мен түсіндіруге тырысып отырмын бірақ жұрттың ойы мына ғылым үш нәрседен пайда болады дедік қой жұрттың ойын ол жоғалтып алған қанаға айырбастап жіберген да нәпсіге айырбастап жібергеннен кейін әркім жүрегінде не бар соны ғана түсінеді да мысалы жүрегінде не тұр соны түсінеді сол жүрегінде тұрған нәрседен ол артық нәрсені түсіне алмайды мейлі қаншама ол мейлі ғұлама болып білімнің бәрін тәпсірдің бәрін меңгеріп алсын бірақ жүрегінде тұрған ана жарықпен ғана түсінеді да жүрегінде